Армысыздар, құрметті көрермендер. Эфирде әдеттегідей Айбын әскери патриоттық бағдарламасы сіздермен бірге мен Мадияр Төлеген. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріміз. Америкалық барлаушылар қазақстандық бітімгерлерге лаңкестік әрекет кезінде әскери көліктердегі жарылыстарды зерттеу әдістерін үйретті. Мамандығым әскери айдарының бүгінгі кейіпкері 40-шы атар әскери базасы басшысының орынбасары подполковник Ділмұрат Арипов. Өңірлік қолбасшылыққа қарасты ұлттық ұланның баспасөз қызметі мен бақ пен байланыс жөніндегі офицерлері Қазақ ұлттық университетінде тәжірибелерін шыңдайтын болды. Сарбаздардың сәлемхаттары мен құттықтауларын әдеттегідей хатқожын айдарынан тамашалаңыздар. Америкалық барлаушылар қазақстандық бітімгерлерге лаңкестік әрекет кезінде әскери көліктердегі жарылыстарды зерттеу әдістерін үйретті. Әккі мамандардың тәжірибелерінен біздің журналистер де сабақ алып қайтты. Қазақстан және ақш қарулы күштер арасында әскери техникалық ынтымақтастық соңғы уақытта қарқынды даму үстінде. Әсіресе бұл әлемнің кез келген нүктесінде бейбітшілік міндеттерін орындайтын екі елдің бітімгерлік бөлімшелерін бірлесе даярлауда айқын көрінеді. Соңғы уақытта ортақ тренинг семинарлар мен шеберлік сыныптары белсенді өткізілді. По плану подготовки Казанского миротворческого батальона для убытия. Қазақстандық бітімгерлер батальон даярлау жоспары шеңберінде Алматы облысында ақш пен Қазақстан қарулы күштерінің тәжірибе алмасу шаралары өтті. Бізге ақш бітімгерлерінің Ирак пен Ауғанстандағы операцияларын басқарған Аризона гвардиясының қолбасшысы бригадалық генерал Уильям Холл келді. Бізге арнап федералдық тергеу бюросының агенттіктерін тарту арқылы арнайы дайындық элементтерін көрсетті. Қазақстандық бітімгерлер батальонына Американың федералдық тергеу бюросы агенттерінің келу кездейсоқ емес. Мұхиттың арғы жағына келген ұлттық қауіпсіздік қызметкерлері шиеленіс аумағында болған қылмыстық істі зерттеудегі өздерінің көп жылдық тәжірибесі мен қазбаттықтарымен бөлісті. Тергеу құқық қорғау органдарының тікелей жұмысы болып саналса да, бітімгер әскери қызметшілер одан жалпылама болса да хабардар болулары тиіс. Азаматтық соғыс оты тұтанған елде жергілікті полицияның әлі жете бермейді, сондықтан лаңкестік әрекет орын алған жағдайда шетелдік бітімгерлерге тек өз күштеріне сенуге тура келеді. Одна из актуальных тем на нынешний бүгінгі күннің өткір тақырыбы ол лаңкестік. Лаңкестер заңға қайшы әрекеттері барысында қолдан жасалған жарылғыштарды пайдаланатынын білеміз. Міне, бүгін федералдық агенттер жеңіл көлік жарылысын қалай зерттеу қажет, жарылыстан кейін қандай қадамдар жасау керектігін көрсетті. Біз алғаш рет маңызды мәліметтер алдық. Осы күнге дейін мұндай дайындықтан өтпеген едік. Айта кету керек, аэроұтқыр әскерлерінің іле оқу орталығында өткізілген шеберлік сыныптары бір жақты өткен жоқ. Америкалық агенттер лаңкестікке қарсы күресуді үйретіп қана қоймай, өздері де қазбаттықтардан біраз нәрсе тоқып алды. Сабақ барысында тараптар қолдан жасалған жарылғыш заттарды залалсыздандыру жөнінен тәжірибе алмасты. Олардың ортақ жаттығуларын ерекше шараға арнайы шақырылған Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті Арыстан арнайы мақсаттағы бөлімшесінің 3 жауынгері бақылап тұрды. Америкалық әскери уәкілдердің жетекшісі өз бөлімшесінің жетістіктерімен бөлісті. Мен Ауғанстандағы түрлі күрделі операцияларға қатыстым. Біздің жетістігіміздің құпиясы тіпті ең кіші командирлерде не істеу қажеттігін жетік білетіндігінде. Менің жеке құрамым ауғандық әріптестерімізбен тығыз байланыста жұмыс істеп, олардың армиясы мен полиция күштерін оқытты. Сондықтан табысқа жеттік. Қазбат жауынгерлерінің де мақтаналатын жетістіктері бар. 12 жыл бойы олар өз оқу орталықтарында НАТО жүйесі бойынша дала қыраны халықаралық бітімгерлік жаттығуларын және ұжымдық қауіпсіздік жөніндегі шарт ұйымының мызғымас бауырластық оқуларын өткізді. Осы уақыт аралығында әріптестері тәуелсіз шетелдік бақылаушылар тарапынан да жоғары баға алып, өздерін тек мықты жағынан көрсетіп келді. Бұған қоса қазбаттықтар 5 жыл бойы коалициялық күштер құрамында Иракта бітімгерлік міндеттерін атқарды, сондықтан қоржындарында көптеген наградалар мен алғыстар бар. 2014 жылдың қазан айында қазбаттықтар немістің Хоенфельс қаласында өтетін халықаралық бітімгерлік жаттығуларына қатысады. Осыған байланысты бригадалық генерал Уильям Холл оларға құнды кеңес берді. Менің сіздерге берер екі кеңесім бар. Біз жоғары дайындық деңгейіне жеткізетін мүмкіндіктерге барлық жағдайда ие бола алмаймыз. Сондықтан осы деңгейге жету үшін сіздер өздеріңізді тәртіпке келтіруге, өз білімдеріңізді күшейтуге қабілетті болғандарыңыз маңызды. Тағы бір көңіл аударуға тұратын нәрсе, егер қарамаңыздағы адамдар жұмысты дәл ойдағыдай орындап шықса, табысқа жетесіз. Федералдық тергеу бюросы өткізген шеберлік сыныптары қазақстандық бітімгерлерге өз пайдасын тигізер деп сенеміз. Олай болса, олардың теориялық және тәжірибелік білімдері толығып, шетелдерде жүргенде кез келген жағдайда сақадай сай тұрары сөзсіз.
Алматыда әскери сот, прокурор, полиция және заңгерлердің қатысуымен дөңгелек үстел өтті. Оған сондай-ақ қорғаныс министрлігінің жоғарғы оқу орындары басшылары қатысып, әскери құқықтану саласында мемлекеттік тілді қолдану мәселесі көтерілді. Тақырыпты Зәуре Сәкенова жалғастырады. Мемлекеттік тіл тақырыбы әскери салада да өзекті. Ресми құжаттардың қазақ тіліндегі сапасы сот істерін мемлекеттік тілде қараудың өзекті мәселелері атты дөңгелек үстелде жан-жақты талқыланды. Сот өндірісінде мемлекеттік тілде қаралып жатқан істердің саны жыл сайын артып келеді. Бұл заңды құбылыс. Әйтсе де қазақ тілінде толтырылып жатқан ресми құжаттар кей жағдайда сын көтермейді. Бұл жөнінде басқосуға қатысушылар баса айтты. Қазақстанды отаным деп санайтын әрбір азамат мемлекеттік тілге үлкен құрметпен қарау керек деді алғаш болып сөз алған Қазақстан Республикасының әскери сот төрағасы Сәкен Абдуллаев. Бұл тақырыпта көптеген жиындар өтті. Елбасының өзі әр мүмкіншілік болған кезде бұл мәселеге міндетті түрде көңіл бөліп, керек десеңіз, бұл мәселені табыстап көтеріп жатады мемлекеттік қызметкерлерге. Сондықтан да бұл біздің парызымыз болып саналады деп, біз бұны саралап қарадық. Қазақстан Республикасында қылмыстық, азаматтық, әкімшілік сот ісі мемлекеттік тілде жүргізіледі деп заңнамада анық жазылған. Сондықтан да тек ресми құжаттарға ғана баса назар аударып қоймай, сол салада жұмыс істейтін барлық қызметкердің мемлекеттік тілді меңгеруін қадағалауға жеттігі де отырыс барысында айтылды. Аталмыш заңның орындалуын қадағалайтын әскери прокуратура өкілі Бейсенбек Әбілдиннің айтуынша, мемлекеттік тілге көшу әр гарнизонда кезең-кезеңмен жүргізіліп жатыр. Сол жұмыс жоспары бойынша қазақ тіліне өту, мемлекет тіліне өту кезең-кезеңмен өтіп жатыр. Атап айтқанда, бүгінгі таңда мынау іс жүргізу қағаздары, кадр мәселесі бойынша іс қағаздарының бәрі қазақ тілінде жүреді. Қазақ тілінде түскен арыздар, шағымдар, басқа да азаматтардың, әскери қызметшілердің хаттары, хаттамаларының бәрі қазақша жүргізіледі, қазақша толтырылады, қазақша жауап беріледі. Тұғыры берік тәуелсіз елде қазақ тілінде жүргізілетін ресми құжаттар сапасын арттыру үшін тілдерді дамыту басқармасымен бірлесе жұмыс істеу орынды. Әсіресе терминдерді дұрыс аударып, орнымен қолдану, құжаттарды қатесіз толтыруды бір жүйеге келтіру өте қажет. Оған қоса соттарда қылмыстық істерді мемлекеттік тілде қарау барысы да әлі толық шешілмегені рас. Бізге сотқа келіп жатқан сотталушылардың бәрі демесек те, негізінен мемлекеттік тілде жүрместен орыс тілінде жүреді, ал сотталушыларыңыз өзі қазақ азаматтары және негізінен олар өзінің ана тілінде сөйлегісі келіп, сол тілде кейбір кезде біз аудармашылығында қамтамасыз етуге мәжбүр болып жатамыз. Оның түбірі мынау біздің қорғаушыларға, біздің мынау тергеуді жүргізіп жатқан құзырлы мемлекеттің мекемелерінің азаматтарына, прокурорларға байланысты. Бірлесе көтерген жүк жеңіл демекші жиынға қатысқан Алматы қаласының тілдерді дамыту басқармасы, бас прокуратура, ішкі істер министрлігі, қорғаушылар алқасының өкілдері және жоғарғы оқу орындарының жетекшілері қазақ тілінің сот саласындағы қолданылу сапасын арттыру үшін өз ұсыныстарын айтып, нақты іске көшетін болып шешті. Құрметті көрермендер, құрметті отан қорғаушылар, жақындарыңызға ыстық сәлем, құттықтаулар жолдайтын уақыт та келді. Эфирде хат қожынайдары, ендеше редакциямызға келіп түскен хат хабарларға кезек берейік. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, дәл қазір эфирде Айбын бағдарламасының хат қоржынайдары. Сіздермен бірге мен Гүлназ Рахимова. Алғашқы хат Атырау қаласынан келген екен. Алматы қаласында орналасқан 36-50 әскери бөлімінде азаматтық борышын өтеп жүрген Төре Жан Смағұлды 15-ші шілдеде 20 жасқа толуымен құттықтаймыз. Оған зор денсаулық, таудай талап, қажымас қайрат тілейміз деп хат жолдапты ата-анасы Самат пен Жамал және қарындастары Нұрсая мен Жанар. Қоржынымыздағы келесі хат былай басталады. Бүгінде отан күзетуде сарбаздық борышын өтеп жүрген ұлымыз Сұлтанбекті 25-ші шілдедегі туған күнімен құттықтаймыз. Сұлтанбек, саған зор денсаулық, ғұмырлы өмір, аман есен оралып арамызда ойнап күліп жүре бер деп хат жолдапты Жаркент қаласынан ата-анасы Еркінбек Марияш және қарындастары Айман Шолпан.
Алматы қаласында ұлттық ұлан қатарына шақырылған Султан Оспанов 5-ші шілде күні ант қабылдап отанына қызмет етуге серт берді. Султанға ел абыройын арқалаған азамат бол дейміз. Қызметің сәтті өтіп, ортамызға аман есен оралуыңды тілейміз деп, хат жолдапты Жезқазған қаласынан әкесі Ербол, анасы Гүлжан, апасы Зарина және қарындастары Гүлнәр мен Гүлсая. Алматы қаласында орналасқан 36-50 әскери бөлімінде отан алдындағы борышын өтеп жүрген Ербосынов Еркебұланды 19 шілдеде 21 жасқа толған туған күнімен құттықтаймыз. Еркебұланға мықты денсаулық күш қайрат тілейміз деп хат жолдапты ата-анасы Ерболат Райхан және інілері Рүстем мен Нұрсұлтан. Келесі хат Шымкент қаласынан жолданған. Ұлттық ұланның 36-50 әскери бөлімінде отан алдындағы борышын өтеп жүрген Асхат Дәулетбекті 24-ші шілдеде 20 жасқа толуымен құттықтаймыз. Оған әлемдегі бар жақсылықты тілей отыра, деніне саулық асқақ армандарына қол жеткізуіне тілектеспіз деп хатын аяқтапты ата-анасы Құрман Мария және бауырлары Султан мен Серік. Бұл біздің бүгіндікке оқылған соңғы хатымыз. Құрметті хат жолдаушылар, ыстық сәлемдеріңіз бен құттықтауларыңызды дәл қазір экранда көрсетіліп тұрған пошта мекенжайына жіберіңіздер. Толығырақ ақпаратты хабар арнасы сайтындағы Айбын бағдарламасының парақшасынан біле аласыздар. Сіздермен болған Гүлназ Рахимова, амандықпен жолығайық. Бұдан былай өңірлік қолбасшылыққа қарасты ұлттық ұланның баспасөз қызметі мен бақпен байланыс жөніндегі офицерлері Қазақ ұлттық университетінде тәжірибелерін шыңдайтын болады. Журналистика факультетінің деканы мен ұлттық ұлан қолбасшылығы екі жақты меморандумға қол қойды. Тілші әңгімесі. Қазақстан Республикасының ұлттық ұландар үшін әскери тілшілерді Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультеті даярлайтын болатын. Серіктестік меморандумына қол қойған әскери тарап және еліміздің үздік жоғары оқу орнының басшылары осы жайында уағдаласты. Осылайша бір оқ пен екі қоян атпақ ұлттық ұланның баспасөз қызметі жыл сайын Қатардың қолында диплом бар мамандарымен толықтырса, журналистика факультетінің басшылығы өз түлектерін жұмысқа орналастыру мәселесін шешетін болады. Меморандум Алматыда ұлттық ұлан және оның өңірлік бөлімшелері баспасөз қызметкерлерінің оқу әдістемелік жиыны барысында күшіне енді. Тура осы басқосуда ұйымдастырушылар мен қатысушылар Қазақстан жастарын әскери патриоттық рухта тәрбиелеудегі бақыттың рөлі, сондай-ақ баспасөз қызметкерлерінің біліктілігін үздік жоғары оқу орнының базасында жетілдіру мәселесін белсенді талқылады. Сейчас нам надо искать уже новую. Қазір бізге жастар мен азаматтарды қазақстандық патриотизмге тәрбиелеу үшін баға арқылы жұмыс істеудің жаңа жолдары мен әдістерін іздеу керек. Осы ретте біз Алматылық университеттің журналистика факультеті базасында оқу әдістемелік жиындар өткізуді қолға алдық. Мұнда бақ үшін болашақ кадрлар даярлау және шығармашылық жұмыстарды дамытуда теңдессіз тәжірибе жинақталған. Бүгінде біздің елімізде тура осы әскери журналистер дайындауға маманданған осындай жоғары оқу орны жоқ. Журналистика факультетінің студенттері диплом алдындағы тәжірибелік дағдыдан, ал түлектер армия бөлімшелерінде машықтанудан өтпейді. Әскери тақырыпты көтеруді олар редакция қызметкерлері ретінде жұмыс барысында үйренеді. Сондықтан баспасөз қызметінің кадрлық мәселесін шешу үшін ұлттық ұлан қолбасшылығы таяуда әскери журналистерді таяу шетелде даярлау туралы шешім қабылдады. Қазір Мәскеуде әскери журналист мамандығы бойынша үш жігітіміз оқып жатыр. Біздің қызметкерлердің негізгі бөлігі ол азаматтық журналистер. Яғни біз баспасөз қызметінің кадрлық мүмкіндігін азаматтық жоғары оқу орындары журналистика факультетінің түлектері есебінен толықтырудамыз. Оның ішінде Қазақ ұлттық университетте бар. Біз осы оқу орнының ректоры және деканатымен серіктестік меморандумына қол қойып, ынтымақтастық орнатуға құлықтымыз. Қазақ ұлттық университетін таңдаудың бір себебі жыл сайын оның әскери кафедрасын 300 запастағы лейтенант тәмамдайды. Бұл азаматтық жоғары оқу орындарының ішіндегі ең көп көрсеткіш. Сондықтан әйгілі университет қабырғасынан жыл сайын болмағанда 10 шақты лейтенант атағы бар әскери журналистер қанатқа қағады. Ал бұл жағдайда түрлі күштік құрылымдардың баспасөз қызметінің өңірлік бөлімшелеріне жұмысқа орналасқысы келген жас тілшілердің мәселесі тез шешіледі. Сіздермен байланысқа түсейік. Өйткені біздің болашақ мынау баспасөзімізде, баспасөздік қызметімізде, осы бұқаралық ақпаратымызда, өзіміздегі бұқаралық ақпарат құралдарында жастар тәрбиесіне, соны ұлғайтуға, дамытуға, жетілдіруге жолындағы үлкен кеңес құрса. Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультеті жоғары білікті мамандар даярлаудағы тәжірибелік жұмыс жоспарын бекітіп те қойды.
Шынайтқанда біз бүгін біздің университетімізде, әсіресе мына журналистика факультетінде бір ұрықтанған күн болды деп. Ертең ертең 8-ден бастап әскер толып кетті осында. Елдің бәрі де сендерге не болды әсіресе? Қатты әскер келіп жатыр ғой. Айтпақшы, жиын барысында үздік журналистер ұлттық ұлан бас қолбасшылығы атынан мақтау, алғыс қағаздары мен естелік сыйлықтарымен марапатталды. Марапатталғандардың ішінде біздің редакцияның қызметкерлері де бар. Сонымен Қазақ ұлттық университеті журналистика факультеті мен ұлттық ұлан арасындағы серіктестік меморандумы күшіне енді. Мол тәжірибе жинақтаған жас тілшілер зор ыждахаттылық пен күштік құрылымдардың түрлі бөлімшелері мен әскери телевизиялық бағдарлама ұжымдарымен бірге жемісті еңбек етеді деп сенеміз. Мәселен, Айбын редакциясында. Қазақстан Республикасы құрлық әскерлерінің әскери институты кезекті түлектерін жаңа өмірге шығарып салды. Жас лейтенанттардың қоштасу кешіне қатысып қайтқан тілші әңгімесіне кезек берейік. Сымдай тартылған сымбатты жігіттер мен көбелекте қалықтаған аппақ әру қыздар. Бітіру кешінің көркін кіргізген институт қабырғасындағы соңғы вальс. Осы сәттен кейін кешегі курсанттар лейтенант атанып, ел тыныштығын күзету үшін отанымыздың түкпір-түкпіріне аттанады. Бір күннің ішінде еліміздің қарулы күштері 1000-нан аса офицермен толықты. Соның 250-дейі Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара академиясынан қанат қақты. 14 лейтенант академияны үздік бағамен тамамдаған. 4 жыл бойы біздің сапалы білім мен тәрбие, кәсіби дағды мен біліктілік алып шығуымызға көмектескен, мүмкіндік берген мемлекетімізге ұлттық қауіпсіздік комитеті мен шекара қызметінің және академияның басшылығына, офицерлерімізге, ұстаздарымызға зор алғысымызды білдіреміз. Бұл кісілердің ерен еңбектері мен үміттерін ақтап, Қазақстан президенті мен халқына адал қызмет етеміз. Отанымыздың шекарасын берік күзетеміз деп сенім білдіреміз. Офицерлердің ұстаханасы саналатын құрлық әскерлерінің әскери институтында да салтанатты шара дәстүрлі түрде жалғасын тапты. 20 лейтенант әскери оқу орнының үздік дипломына ие болса, 5-еуі алтын белгімен тәмамдады. Жас түлектер ел ішіндегі түрлі әскери бөлімдерден бөлек ұлттық ұланға мемлекеттік күзет қызметтеріне жолдама алды. Қазақстан Республикасы қызметтері. Міне осы көптен күткен осы армандарымыз осы оқуды бітіріп алғашқы лейтенанттық шенге жету мақсатымыз осы еді. Бұл мерейтойды. Менің көңіл күйім өте жақсы. Баласының қуанышына ортақтасып келген ата-аналар бүгін шексіз бақытта. Құрлық әскерлері әскери институтының бітіруші түлегі Елдос Айткеновті Баянауылдан атарылтып құттықтай келген жақындарының қуаныштары қойындарына сыймай жүр. Әсіресе жасы 90-нан асқан Рабиға әжей қуаныштан көз жасын жасыра алмады. Жасым 93-ті. Мына баламды 4 жыл бұрын беріп едім. Осы оқып шыға ма шықпай ма деп әйтеуір жүрегімді қорқады ғой. Мына елбасына көп рахмет. Бүгін бітіріп баламды Құдайға шүкір, міне қасына келіп сүгіретке түсіп, ата-анасы, әжесі мен бәріміз келіп тұрмыз. 4 жыл оқуда өздерін сан қырынан көрсете білген жас лейтенанттар ұстаздар қауымының үмітін ақтады. Олар мемлекеттік емтихандарды жоғары дәрежеде тапсырып шыққан түлектері әскери өмірде де жетістіктерге жетеді деп сенеді. Біздің бас қолбасшымыз ел президенті жас ұрпақтың тәрбиесіне зор мән беріп, еліміздің бірлікте мықты болуын осы жастарда деп әрдайым айтып келеді. Міне біздің жас лейтенанттар өздерінің емтихандарын лайықты деңгейде тапсырып, біздің үмітіміз ақтады. Кәсіби әскердің негізі кәсіби маманда, қатары сапалы офицерлермен толыққан Қазақстан армиясының іргесі тағы да беки түспек. Ал енді әдеттегідей қорғаныс өнеркәсіптік кешені айдары, қорғаныс саласындағы жаңа технологиялар мен соңғы жетістіктерден сондай ақ жаңа қару-жарақ түрлерінен хабардар болғыңыз келсе, алдағы бейнематериалымызға мұқият назар аударыңыздар. Қорғаныс өнеркәсіптік кешен айдары Алматы энергосервис компаниясының қолдауымен дайындалған. Американдық компаниялар Канада қорғаныс министрлігіне Global Hawk ұшқышсыз ұшу аппаратының жетілдірілген нұсқасын ұсынды. Polar Hawk атауын емденген жаңа қондырғы арктикалық аумақта барлау операцияларын жүргізуге арналған. Алдыңғысынан ерекшелігі құрылысы мен электронды жүйелерінде осы арқылы төменгі температурада ұша береді.
Бір әуе құралы 22 мың шақырым аумақты бақылай алады. Канада Полар Хоупты мұзды тауларды арктикалық бөліктегі жағалауға жақын маңды бақылау үшін пайдаланады. Бір тапсырманы орындау кезінде әуе аппараты көктен 33 сағат бойы 18,13 мың шақырым жерді бақылауда ұстауға қауқарлы. Жалпы әуеде бір мезетте 36 сағатқа дейін қала алады. Қытай көпшілікке YZ-10 соққы беруші тікұшағын ресми таныстырды. Тұсаукесер Чухай қаласындағы әуе шоуларының бірінде өтті. Қытай әскерилерінің айтуынша, өз елдері шығарған жаңа жоба сипаттамасы жағынан әйгілі американдық Ан-64 Апач ұшағына қатты ұқсайды, бірақ орақты әдісін көбірек жасай алады. Соққы беруші тікұшақ жылдамдығын сағатына 300 шақырымға дейін үдетуге күші жетеді. Ұшу салмағы 6 тонна, ұзындығы 14 метр. Жаңа қондырғылармен жарақталуы және қару-жарақ әлеуеті тек жердегі нысандармен ғана емес, әуе күштерімен де тайталасуға мүмкіндік береді. Қытай аталмыш тікұшақты 90-шы жылдардың ортасынан бері құрастырып келеді. YZ-10-ның алғашқы ұшырылымы 2003 жылы өткізілсе, Қытай қарулы күштерінің жарақтар санатына 2010 жылы енгізілді. Тулада российский технология холдингінің мамандары жасап шығарған 5,45 миллиметрлік әмбебап автомат көпшілік назарына ұсынылды. Аталмыш автоматтың бірегейлігі сол, онымен тек құрлықта ғана емес, су астында да оғатуға болады. Бұған дейін бірде бір автоматтың мұндай сипаттамасы болған емес. Бұрынырақ су астында оғатуға қауқарлы үлгі ұсынылған, бірақ оның оқтары құрлықта жарамсыз еді. Жаңа сайман Ресейдің әскери бөлімдерінде тексерістен өтіп, үкімет қаулысымен қару-жарақ санатына қабылданды. Әскерилер, егер бұған дейін су астына бөлек қару, ал жер үстіне басқасын пайдаланып келген болса, енді бір оқпен екі ойандатуға ыңғайлы. Автоматтың ұзындығы 685 мм, салмағы гранатометімен қоса санағанда 4,16 келіні құрайды. Минутына 800 рет оқ аталады. Дәстүрден инновацияға. Мамандығы әскери айларының бүгінгі кейіпкері 40-шы атар әскери базасы басшысының орынбасары подполковник Ділмұрат Арипов. Біздің журналистер осы бір салмақты толық арқылы әскери мамандықтың қырсырын ашуға тырысты. Ежелгі грек философы Платон тәрбие дегеніміз жақсы әдеттерді бойға сіңіру деген тәмсіл айтқан. Осындағы сөзді өмір бойына ұстанған Ділмұрат Арипов қызметте де, отбасылық өмірде де жетістіктерге жеткен. Ол оңтүстік өңірлік қолбасшылық әскерлерінің ең мықты тәрбиеші офицерлерінің бірі және өз балаларына үлгілі әке. Ділмұрат Гулардинұлы Арипов қызметі 40-шы отар әскери база басшысының тәрбие және идеологиялық жұмыстар жөніндегі орынбасары, шені подполковник, білімі Ұлттық қорғаныс университеті, жасы 41-де, отбасылық жағдайы үйленген, бір ұл, бір қыз тәрбиелеуде, қан тобы 3-ші оң. Ділмұрат Арипов педагогтар отбасынан шыққан алғашқы офицер. Дегенмен ол отбасылық дәстүрді бәрібір жалғастырады, бірақ армиялық өмірде. Мен педагогтар отбасынанмын. Осы ағартушылық үрдісті жалғастыру үшін педагогикалық саламен байланысты мамандықты таңдап алдым. Мұны мақтан тұтамын. Ділмұрат Гулажинұлының әскери өтілі 22 жыл. Осы жылдар ішінде ол офицер тәрбиеші ретінде оңтүстік әскери округының барлық гарнизондарында қызметін өтейді. Ірі отар гарнизонына 2 мәрте оралған, ал соңғы рет мәртебесі жоғарылап келеді. Армиялық өмір мектебі подполковник Ариповты көп нәрсеге үйретті. Служба вооруженных силах Республики Казахстан меня научила. Қарулы күштердегі қызметімнен көп сабақ алдым. Адал, арлы, абыройлы болып, адамдардың жағдайына қараса білуге үйретті. Өйткені бұл менің тікелей міндетім, жұмысым. Өз күшіммен, өз мүмкіндіктеріммен адамдарға көмектесе алатыныма қуанамын. Қазақстан Республикасының қарулы күштеріне қызмет ететінімен мақтанамын. Әсіресе ең үлкен, ең күрделі отар гарнизонында еңбек ететініме разымын. Әріптестерінің пікірінше Ділмұрат Арипов офицер тәрбиешіге тән ең жақсы қасиеттерге ие. Ол білімді, парасатты, беделді, баспасыз өкілдеріне ашық. Бұған қоса нағыз армия адамына тән жауаптылығы, ұқыптылығы бар. Ал үйінде қамқор, мейірбан, қарапайымдылығынан болар зор еңбегін мойындай бермейді. Бірақ жеткен жетістігі алған тәрбиесі мен білімінің арқасында келгенін айтады. Қазіргі таңда подполковник Арипов отар гарнизонындағы әскери бөлімнің тәрбие және идеологиялық жұмыстарына жауапты, өз қызметіне көңілі толады. Көптеген әскерилердің 40-шы отар әскери базасы Қазақстан қарулы күштерінің бейресми астанасы деген пікіріне қосылады. 40-ая военная база Атар, это уникальный гарнизон.
40 жылдар әскери базасы бірегей гарнизон. Мұнда халқаралық оқу-жаттығулар өтеді. Ал өткен жылы Қазақстан қарулы күштерінің тарихында алғаш рет жауынгерлік шеру өтті. Сондай-ақ ауқымды оқу-әдістемелік жиындар, басқа да айтулы шаралар ұйымдастырылатындықтан осындағы бөлімдер мен бөлімшелерге үлкен жүк артылады. Бірақ біздің офицерлер мен келісім шарттағы әскери қызметшілер жүктелген міндетті адал атқарып келеді. Подполковник Арипов 40-шы отар әскери базасы басшысының мақты орынбасарларының бірі және оң қолы саналады. Гарнизон также уникален тем, что здесь расположено большое. Гарнизонның ерекшелігі сол, мұнда көптеген әскери бөлімдер орналасқан, өз инфрақұрылымы, өз қалашығы бар. Гарнизон басшылығына осындағы тіршілік қарекетінің бәрін қамтамасыз ету мәселесі жүктелген. 40-шы әскери база басшылығы бұл міндетті сәтті орындап келеді. Соңғы уақытта әскердегі офицер тәрбиешілердің рөлі анағұрлым артқан, өз мамандығына зор құрметпен қарайтын Ділмұрат Глаждинұлын бұл әрине қуантады. Не дегенмен, ол өз әріптестерімен бірге жас отан қорғаушыларды патриотизмге, әскери жарғыны адал ұстануға тәрбиелейді. На сегодняшний день в вооруженных силах Республики Казахстан. Бүгінгі таңда еліміздің қарулы күштерінде патриоттық, рухани және өнегелік тәрбие мәселесіне көп көңіл аударылып келеді. Бұл ретте офицер тәрбиешілерінің орны бөлек, идеологиялық бағытты дамытатындар да солар. Мемлекеттік саясатты әрдайым қолдаймыз. Біз офицер тәрбиешілер, әскерилерді президентіміз бен үкіметіміздің жүйесімен тәрбиелейміз. Ділмұрат Ариповтың міндеттері мен шаруасы қымын қуыт. Как вы знаете, в своем выступлении... Өздеріңіз білесіздер, өз сөзінде бас қолбасшымыз, Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев әскерилердің абыройы биік болу керек деп бас айтқан. Сондықтан біз әскери тәртіпті қатайтуға мән береміз. Құқық қорғау органдарымен бірге алдын алу жұмыстарын жүргіземіз. Әскерилердің әлеуметтік тұрмыстық хәлін түзеуге, отбасылық жағдайларын жақсартуға көңіл бөлеміз. Қазір жазғы демалыс уақытында подполковник Ариповтың негізгі жұмыстарының бірі отар гарнизоны әскерилері мен ардагерлерінің мыңдаған отбасына жақсы демалыс ойластыру. Бірінші кезекте балалар мен жасөспірімдер үшін толыққанды демалыс ұйымдастырып, денсаулықтарын түзеуге жағдай жасау. Жаңа, әдемі спорттық қалашықтарда күнделікті ойын түрлерімен айналысу, әке жолын қуамын деген жүздеген өскелең отан қорғаушылардың игі дәстүріне айналды. Немаловажное значение. Әскерилердің күнделікті тіршілігінде олардың отбасылық тұрмыстық ахуалдары зор мәнге ие. Балаларының хәлі қалай, отбасылық демалыстары қалай ұйымдастырылған. Біздің гарнизон айтарлықтай үлкен емес, сондықтан басшылықтың күшімен әскери қалашықта балалар алаңшалары тұрғызылған. Жазғы демалыс кезінде балалар сол жерде уақыт өткізеді. Ата-аналары да балаларына алаңдамай жұмыстарымен айналыса береді. Өмір мектебі подполковник Ариповты әртүрлі деңгейдегі әскерилермен жақсы, сенімді, тең дәрежеде қарым-қатынас орнатуға үйретті. Бұл ретте ұлттық университетте әскери психология бойынша алған академиялық білімі де көмек болды. 2010 жылы мен ұлттық қорғаныс университетінде магистрлық жұмысымды қорғадым. Тақырыбым моральдық психологиялық қамтамасыз етуді ұйымдастыруға арналған. Бұл тақырып менің мамандығыма сай келеді және мен үшін өте қызықты болды. Сондықтан ғылыми жұмысымды зор ыждахаттылықпен жазып шықтым да үздік қорғадым. Кабинеттен асалмайтын өзге офицер тәрбиешілерден айырмашылығы подполковник Арипов полигондар мен оқу орталықтарына барудан қашпайды. Жеке құрамды жауынгерлік және физикалық даярлау сабақтарынан оны жиі көруге болады. Ол осы жерде сарбаздарды жеңіске жетелейді. Опыт боевых действий показывает, что в современных... Жауынгерлік тәжірибе байқатқандай, қазіргі жағдайда ұрыс жүргізуде адами фактор. Жауынгерлердің моральдық, психологиялық жағдайы айтарлықтай рөл атқарады. Сондықтан офицер тәрбиешілер бейбіт заманда да, соғыс уақытында да жеке құрамның жоғары моральдық, психикалық жағдайымен жұмыс істеуде, қыруар шаруалар жүргізе білуі керек. Осыған орай біз қазіргі бейбіт заманда рухани күш беру үшін әрқашан жеке құрамның жанынан табылуымыз керек. Тәрбие бұл қиын процесс, әсіресе әскери өмірде, өйткені бұл жерде ақыл парасатқа ересек адамдарды үйретесің. Сондықтан бұл жауапты міндетті тек қана тәрбиелі, адал және айнымас офицерлерге ғана сеніп тапсыруға болады. Подполковник Ділмұрат Арипов ең бағалыны аманат етуге болатын ісіне адал адамдардың бірі. Өткен апта қазақстандық әскерилер үшін осылай аяқталды. Алдағы аптаның бұдан да қызықты әрі мазмұнды бола түсеріне үмітім зор. Сіздермен бірге болған мен Мадияр Төлеген, эфирде қайта жүздескенше сау, саламатта болыңыздар.